12 жасқа толған балаларға арналған. Жігер адамның түрлі қиындықтарды саналы түрде жеңе білу қабілеті. Адамның өз мінез-құлығын жігеріне бағындыра білуі тәрбие жұмыстарында және өзін тәрбиелеуде өте қажет. Мақсатқа жетуді көздеу, айтқанында тұру, өзін ұстай білу, шұғыл шешім қабылдау, тәртіпке бағыну адамның жігері арқылы қалыптасады. Мүмкіндігі шектеулі болса да, жігер жасымаған жандардың жетістіктері көпке үлгі. Осы орайда бүгінгі хабарымыздың кейіпкері 22 жасар Қазақстан Республикасының спорт шеберіне үміткер Ерлан Исаков жайлы айтпай кетуге болмайды. Ол парапаулинг лифтинг 2021 жылы Тайландта өткен әлем кубогының күміс жүлдегері. 2021 жылы Тбилиси қаласында өткен жарыстың қола жүлдегері. Биылғы Қазақстан Республикасы чемпионатының қола жүлдегері. Маңғыстау облысының 13 дүркін чемпионы. Ерлан 3 жасында сал ауруына шалдыққан, аяғының әлсіздігіне қарамастан, жастайынан спортты жанына серік етіп жетістікке жетті. Менде 3 жастан басталып талпасыған, нақты айтқанда ол, мен аяғымды салып жүр. Даму кеш, одан кейін сілтеп басып, айтқан нақты жалман, одан кейін дәрігерлердің несі бойынша. Нақты диагноз сол кезде ДЦП деп қойған. Бала кезден сал ауруы деп қойған негізі. Спортқа ең алғаш рет мен әкем мен анам бастауымен Бейнеу ауданында мен таэквондо барғанмын негізі. Ойлаңызшы, аяғым жоқ, тиіп алмаймын, бірақ аяғым бар, бірақ тиіп алмаймын. Бірақ мен ата анам таэквондоға үйрендім. Сонда Зүлфия дейтін менің тренерім болды, ең алғаш тренерім. Сол кісі мен жоқ, қабылдай алмаймын деп мен кәдімгі қабылдады. Кәдімгі таэквондистермен бірге жүгіремін, жаттығу жасаймын, даже жарыстарға да барған кезім болды, бірақ жарысқа шықпаймын, тек командамен жүремін. Сосын айтқан, сен таң керек емес, олимпиадаға шықпай қой, бірақ өз өзіңді қорғап келсең болды. Нағыз өзі тұр, аяққа тұр, аяғың жоқ болса қолың бар деген сияқты, сондай бір мақсатпен өз өзін қалып кетсін деген бір оймен айтқан. Оның ата анам берді, содан 3 жыл жүрдік. Ерлан мүгедекпін деп үйде жатқан жоқ. Аулада 12 мүшесі сау балалармен құлынтайдай тебісіп тең өсті. Ата-анасының қолдауы мен сенімі, достарының қамқорлығы арқасында қоғамнан шеттеген жоқ. Оған өзінің көпшілікті баурап алатын ақ көңіл, ашық мінезі де септігін тигізгені анық. Мен шынымды айтайын, өзімнің инвалид екенімді қағаздан қарап қана білдім. Инвалид мүгедек екенімді тек қағаздан ғана қарап білдім, мә, мен мүгедек екенмін. Неге десеңіз, мен елі қатар кәдімгі сау азамат ер жігіт қалай өседі, солай өсті екенді, оның іші тетікшілікте болды. Түнімен көшіп аңдаған кездерде болды ерігіп, сол қатар мен өзім достарыма үлкен рахмет айтамын. Мен Ерлан аяғы ауырады демеймін, ауырады, керісінше мені тартып, кез келген ортада мен бірінші болатынмын. Кез келген ортада орным кәдімгідей аяқ салып қалатын. Мен болмасам балдар жинай алмайды деген сияқты, ол алып кетеді, әкеліп тастайды. Солай мен өз ортамда сыйлап өскеннен кейін мен өзімнің кемшілігімді ешқашан да былай білген адам емеспін. Наоборот, мен бәрінен мықтымын, мен бәрінен жақсымын, мен жасай аламын деп әлі күнге дейін достарым маған мақтанады, мен біз көрмеген жерлерді көріп келдің ғой сен, біздің бармаған нәрсені алдың ғой деген сияқты. Әлі күнге дейін сол мен өзіміз достықтан. Иә, қоғам өмірінен тыс қалмай көпшілікпен араласу адамның тұлға болып қалыптасуына өзіндік әсерін тигізеді. Өйткені адам қарым қатынас жасау арқылы өмірге бейімделу, кез келген қиындықты еңсерудің амалын үйренеді. Ерлан Исаков өзінің диагнозына байланысты бастауыш мектепті үйде оқыды. Кейін ұстаздарының қолдауымен өз замандастарымен бір партада отырып, мектеп қабырғасында ел қатарлы білім алды. Бұл өз кезегінде Ерланға оң әсерін тигізіп, оқуға деген құштарлығын арттырды. Енді біріншіден мен үйде оқығам негізі, бірақ ата-анамның қолдауыменен және ұстаздарымен мен ортаға көп алып шыққан болдым. Мен нақтырақ үйде оқығаным 5-сыныпқа дейін.
5-сынып қадым үйде оқыдым. 5-сынып сыныпта Өсербай Василий дейтін біздің есінің жетекшіміз болды. Келді, мынаудан бастауыш бітірдік қой, біз содан кейін 5-сынып сыныптағы сол кісі мектепке келе бер деп айтқан болады. Кел деп маған сен қалып қойма. Үйде оқығаннан кейін мұғалімдер маған қарай жұмыс жасайды. Менің өзімнің ықтиярым беріп қояды. Сабақ айтқым келеді ма айтпаймын. Сол сияқты да. Ал мектепте ол жасайды деп айтасың сен. Болмаса екі аласың деген сияқты. Тоқтаған шоу. Иә, солай шығып. Содан кейін мен өзім сауатын ары қарай көтеріп бастадым. Балдармен жарыс оқитын болдық. Төмен бағалық болсақ, кішкене қиналып, сондай да болып. Сыныптасым өсіпке жаңа шыққаннан кейін ойнап келесің, таңертең кете барасың, жаңа автобусқа отырасың. Солаймен балашақ қызық өтті десем болады. Иә, балалық шағын қуаныш пен еске алудың өзі үлкен бақыт. Өз ортасынан ерекше болса да еңсесі бір сәтке түспеген Ерланның жігері көпке үлгі. Өзін үнемі қолдап жігерін жанып отыратын жандармен жолдас болғанына тәубе дейді. Қасында мен сыныптас достарым бұл жерде үлкен рөл ойнады десем болады. Әлгіндей достарым маған таңғалады, мақтанады менімен. Біз көрмеген жерлерді көріп келдің ғой сен, біздің де бармаған нәрсені алдың ғой деген сияқты. Бүгінгі күн сол мен өзімді достым. Ең основной менің ата-анам, бірінші, екінші достарымның арқасында мен ешқандай қиындық көрмеймін. Осы дәл осы ситуацияда қазір. Иә, ата-ана үшін де баласының сал болып туы оңай сынақ болған жоқ. Оларды бауыр етінің болашағы қатты ойландыратын. Анасы Мереке Абаева ұлының қоғам өмірінен тыс қалмай, ел қатарлы өмір сүруін күні-түні тілейтін. Баламның аяғы тай-тай басқан кезде дым жақсы жүрді. Кейін-кейін аяғы сүйретіліп бітіп не барды да. Ол кезде енді мен қандай қылып қиналғанымды баламның аяғын көріп, оны адам айтып жеткізу қиын ол кездегі. Ертең болашағы қандай болады, қазір кішкентай кезімде көтеріп жүремін, үлкейгенде қандай болады, мен ұйықтап жатып, оянып та кетіп жылайтын едім баламның аяғын құшақтап. Ана үшін баланың ауырғаны ол өте жаман, қиын. Оны ешкімнің басына салмасын. Мүмкіндігі шектеулі баласының дамуы мен ортаға бейімделуіне аянбай еңбек еткен Мереке Абаеваның жігері көп ата-анаға үлгі. Ол баласын мүсіркемеді, ұлына сенім артты. Аяғынан алдырса да, қолы, дені, ақыл ойы сау екеніне шүкір етіп, екі қолына бір күрек табылатындай етіп тәрбиеледі. Мен қалайда баланы я өнерге, я бір спортқа беру керек, ортаны көру керек деген менде өзімде алдында сондай мақсат қойдым да балама. Сосын апарып сол мектепке спорт школының директорына өзім кірдім. Осындай бала аяғы ерекше қалай болады дедім. Сізге берсем баланы, сізде қандай нелер бар, сондай балдарға қандай жаңағы спорттар бар дедім. Негізі дәрігер боламын деген мынандай бір ой болды. Өзім диагнозымды емдейтін нәрсе табамын деген бір дәрігер оқып дайындалып, бірақ ортадан ұтылмай қалдым. Содан кейін Ақтау қаласында Есен қаласында бір мамандық ашылған, ержүректі басқару деген мамандық. Әкем ачысы осылай болады. Соған түсейін деп сөйтіп соған түстім. Өзім негізгі мамандығы жаңағы өзім армандаған нәрсе түсе алмағаннан кейін спорт болды. Нағыз өзінің қазіргі біздің таңдағы тренеріміз Сүйіншілеп Арсан кісінің келген кезі болатын бізге. Ол кісі бір жаңа толқын, жаңа бір өзгеріс алып келді біздің спортқа. Көпшілік арасында ерекше болып көріну әрине көңілге қаяу салатыны бар, бірақ басқа түскен сынақты қабылдап, өзіңнің мүмкіндіктеріңді пайдалана бастағанда өмір сүру жеңілдей түсері хақ. Менде осы Бара Паулиттің тоғыз естерім бар деп, содан Зүлбе апайым келіп таныстырды ол кісілермен. Ол кезде Өтеш Асылбек деген кісі болатын, біріншісі ол кезде тренеріміз. Сол кісімен таныстырды,
сол кісіні жарысқа бара келіп барып жүрді, бірақ қатты андай интерес болған жоқ, қатты қызығушылық болған жоқ. Енді мен өзім сау ортада өсіп қалғаннан кейін ана өрежандарды көріп мен бір кішкене ұялатынмын, қысатын ана қасына жүруге, бірақ өзім де сау сезінетін ана кезде үркіп кәдімгі сөйтетінмін басында. Білмеймін неге олай болды, бір қатты араласа алмаймын. Жарыса барына барын келем болды, сондай ештеңе болған жоқ. Сөйтіп жүріп осы нағыз үстіне шықса 18-2018-ші жылы нағыз ол бір жаңа ағай келгенімен бізге новый тренер болғаннан кейін бір интерес кәдімгідей ол құлшылығы асылды десем болады. Сосын ол кезде барып нағыз түсінген сияқтымын, осы спорт менің ертеңгі жейтін наным деген сияқты. Ерлан Исаков өмірге өкпелі емес, оның көздерінен қоршаған ортаға сүйіспеншілік пен жақсылықтан үмітлікті көруге болады. Оның өмірлік ұстанымы түзу жолмен жүріп, адал жұмыс істеу. Ең алғашқы Арсен Вагнер болса, екінші орын алған. Ең үлкен сонда да қазақстан чемпионы екінші орын алған. Енді жетістіктің ішінде ең үлкен сол болатын. Жарыстан бітті, жарыс біткеннен кейін видео келіп жатыр маған. Сөйтіп, грамма эфир қосып алған. Ағай отыр, дәл алдында телефон алдым болсай. Әлгі валет етіп отыр, ағай деген. Содан басқа командаластарын бәрі отырасың. Ананы көріп, ана видеоны маған жіберді, сонда маған ол бірден көріп, көзіме жас келген. Ағайдың нағы Қазақстанда, елде, ауылда тұрып, мен ана бір әйленнің бір түкпірінде, сонда көзіме жас келген болады. Ағайдың маған деген бір қолдауы, шәкіртімін ғой. Қолдауы маған деген артқан сенімін мен барынша қолымнан жақтадым ба деп көзім жас келген шығар. Хакім абай айтпақшы, тегінде адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар мінез деген нәрселермен озбақ. Онан басқа нәрсемен оздым ғой демектің бәрі де ақымақтық. Дегендей, Ерлан өзінің мүмкіндігінің шектеулі екеніне қарамастан, көркем мінез әрі адал еңбегімен өзгелерден басым түсетінін біледі. Бүгінде өмірлік жарын тауып, бір шаңырақ астында тұрып жатқан ол тағдырына дән риза. Өзің мінезіне бір сатқа жетпей қоймайды. Жеткенше мінезі ашық, әр жерде сөз тауып, енді қызының бақыты үшін бәрін көнеді. Енді бір жарысқа қызу дайындық жөнде таныс болма. Кездестік, бір кішкеннен кейін сөйтіп, мен сөзінде пока мен қатты көңіл бөле алмаймын. Әзірше енді үлкен жарыс келеді алдымда. Сосын ол да түсінді, что ол жігіт спорттың адамы. Өзінің орнын, өзінің сөзін біледі. Содан кейін сөйтіп жүріп танысып, ары қарай жұп болып, бір екі жылдан кейін сосын 2022 жылдың сол декабрь айында үйлендік. Оларды тұтас әлемнен бөліп жарып қараудың еш жөні жоқ. Өмір сырын бізден терең түсінетін, мүмкіншілігінің шектеулігіне қарамастан алға ұмтылып, болашаққа қадамын батыл басатын жандардан біздің үйренеріміз, үлгі алар тұстарымыз көп.